Бисмиллахиррахманиррахим. Абу Хурайра радиаллаху анхудың риуаятында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: «Хайру байтин фил муслимина байтун фихи йетимун юхсану илейхи. Ва шарру байтин фил муслимина байтун фихи йетимун юсау илейхи». Сумма қала بإصبعيه أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا وهو يشير بإصبعيه رواه مسلم وابن ماجه. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның хадисінде шаңырақтардың ең қайырлысы, шаңырақтың ең жақсысы ол шаңырақтан жетім қамқорлық көрген шаңырақ дейді. Шаңырақтардың ең жаманы ол жетім жамандық көрген шаңырақ дейді. Бүгінгі таңда көптеген жамандықтың куәсі болып отырмыз. Неге? Туа саман сәби тастап кету. Не болмаса бүгін үйленіп, жүкті болғаннан кейін ажырасып, ақыр соңы баланы жетім қылып тастап кету. Не болмаса, болмасы дүниенің бір қиын қыстауына шыдай алмай, балалар үйіне өткізіп жіберу. Ары кетті, адамның арсыздығы ол баланы сатып жіберу. Ешбір уақытта мұсылман баласы басына түскен істе қорқақтық жасамау керек. Батыл әрі тәуекелшіл бола білу керек. Егер біз ризық несібемізден қорқатын болсақ, біз Аллаға деген сенімізден нұқсандық жасадық деген сөз. Алланың Раззақ есімін ұмыттық, біз бала шағамызды қалай бағамыз деп уайымдадық деген сөз. Алла Раззақ ризық беруші. Ол сіздің дүние есігін ашқан сәбиіңіздің ризығын беруші ол Алла. Сіз оған еш уайымдамаңыз. Сіз қолыңыздан келгенше әрекет жасаңыз, одан кейінгісі Аллаңыз. Біз ойлаймыз, мынау жетім балаға қамқорлық болу керек деп жатырмыз. Неге? Себебі ол ана мейірімінен, әке мейірімінен махрум қалған. Сол үшін ардақты ағайын, біз әубаста атам қазақ қалай ұрпаққа тәрбие берді, сол салт санамыздан, сол ұстанымыздан адаспасақ, біздің елде жетім болмайды. Біздің елде жетім бала өзге елге аспайды ағай. Сол үшін білгенімізбен амал ететін сенім және де Аллаға тәуекелде нұқсандық етпейтін мұсылмандардан болуды баршамызға нәсіп етсін. Уа ахиру дауана әнил хамдулиллахи раббиль аламин. Иқамас салат.